Атырауда бат шекпе-жегі атты кезекті халықаралық турнир өтті. Жау жүрек жігіттердің басын қосқан дүбірлі жарыста жерлестеріміз көрші Өзбекстан, Қырғызстан және Шешенстан жігіттерімен күш сынасты. Атырау мен Алматы қалаларынан іріктелген құрама команда көрші елдердің білекті де жүректі жігіттерімен алты салмақ дәрежесі бойынша сынға түсті. Ұйымдастырушылар байтақ еліміздің батыс аймағында атадан мирас қалған жекпе-жек өнеріне халықтың ықыласы айрықша екенін айтады. Осылай тек батыстың жігіттерін мықты-мықтыларын іріктеп алып, осылай тек қана батыс емес Қазақстаннан деп айтуға да болады. Өйткені Алматыдан анамынан шақырып кішкене Қазақтың спортының жекпе-жегінің деңгейін көтерсек деген мақсатта осылай шақырып, мына өзіміздің президентіміз Әлібек Семгалиевіміз ағамыз осыған үлкен үлесін қосып атсалысып, панағыдай осы үлкен шараны ұйымдастырып жатқан сол кісінің арқасы. Көп көп рахмет айтамын сол кісіге. Дене шынықтыру сауықтыру спорт кешеніне лық толған жанкүйерлер ең алдымен 71 келідегі шешенстандық Рустам Исрапилов пен атыраулық Мырза Еркенбековтің жекпе-жегін тамашалады. Кездесуге тас түйін дайын шыққан қос қарсылас алғашқы кезеңде жан алысып жан берісті. Әйтсе де төрт тағанда шеберлік танытқан шешен жігіті отандасымызды қылқындыру әдісімен тізе бүктірді. Көп ұзамай сұсты 8-1-ға 62 келі салмақтағы алматылық Аңсар Дәулетбаев пен қырғызстандық Баяман Мұратбекұлы шықты. Кәсіпқойлар арасында алғаш рет бақ сынаған Әлем Файтерс кәсіпқой спорт клубының өкілі Аңсар алғашқы минуттардан ақ басымдық танытып, қырғыз сарбазын қылқындырып тастады. Ең алғашқы жекпе-жегім, иншаллах Аллахтың қалауымен жеңіске жеттік. Бәрі тек қана Аллахтың қалауымен және біздің ағамыз, Арда ағамыздың өте жоғары еңбегінің арқасында осындай нәтижеге жеттік. Осы салмақтағы кезекті жекпе-жекте жергілікті спортшы Есен Құрақбаев Өзбек Шахзот Азизовпен шеберлік байқасты. Бұл текетіресте де жекпе-жек мерзімінен бұрын аяқталды. Қарсыласына қарағанда едәуір белсенді әрекет жасаған жерлесіміз қылқындыру әдісімен таза жеңіске жетті. Бір Аллаға сенгенімнен осындай жетістікке жетіп тұрмын. Рахмет. Қуаныштымын өте осындай жекпе-жек ұйымдастырып жатқан Үмбет Басқар ағайыма, Әлібек спонсорларымызға, біздің көп-көп көмектескен бір ай бойы бізді дайындаған аға жаттықтыруға заттарыма көп-көп рахмет айтамын. Шешенстандық Асланбек Халадов пен атыраулық Самат Жақпыров арасындағы бәсеке тартысқа толы болды. Үш раунд бойы қос қарсылас бір-біріне нәтижелі әдіс тәсіл жасауға тырысып бақты. Бірақ ойлағандар көпке дейін жүзеге аса қоймады. Әйтсе де кездесу соңында қарқынын үдеткен Асланбек Саматты қол қайыру әдісімен қапы қалдырды. Артынша 93 келідегі айырқалпақты ағайын Болатбек Абдырахманов жерлесіміз Амангелді Бекқалиевке жол берді. Бұл жекпе-жекте атыраулық спортшы қарсыласын ауыр соққылардың астына алды. Нәтижесінде төреші кездесуді мерзімінен бұрын тоқтатып, жеңісті Амангелдіге берді. Алтыншы жұптағы жекпе-жек көпке созылған жоқ. 8-1-ға өзіне сенімді шыққан атыраулық Нұрбек Отар Қырғызстан өкілі Нұргәміл Мамат Қадыролын оң қолының жойқын соққысымен сұлатып түсірді. Өзің ойлағанда өзің сенімді болып қатыр. Халқыма рахмет айтам, ағайымға Асқар Үмбетовке рахмет айтам, мен осылай айтағаным үшін. Сондай 62 келі салмақта өзбекстандық Жасурбек Анарбаев пен атыраулық Доспол Матчанов арасындағы бәсеке тең дәрежеде өрбіді. Тепсе темір үзетін жігіттер жекпе-жегінде алашапанды ағайындардың өкіл үміті ақталды. Ал 77 келідегі атыраулық Исатай Темиров қырғыз сарбазы Қадырбек Құрстанұлын теуіп құлатып, техникалық нокаутпен жеңді. Аса жеңіл салмақта менмін деген талай мықтының мысын басқан алаштың айбындылы Қазбек Әшімов қарсыласын тер шығармай ұтты. Әлем Файтерс кәсіпқой спорт клубының тәжірибелі майталманы шыға сала Өзбекстан өкілі Исраил Рамазановты қылқындырып тастады. Жалпы я өзім ойлағандай күткенде болды. Себебі бұл жарысқа шын мәнінде өте қатты дайындалдық. Оның алдында біраз өздеріңіз осы халқын көргенде кішкене ыңғайсыз жағдайлар болды. Енді Аллаға шүкір, енді халқың алдында ұялмаймыз деп үміттенемін болашақта.
62 келі салмақта Қазбек Сақып пен Аслан Халадов өзара кім мықтын анықтады. Қос қарсылас жанкүйерлерге тартысты да тартымды жекпе-жек сыйлауға тырысты. Нәтижесінде кездесуді қарқынды бастаған шешен жігіті отандасымызға еш мүмкіндік бермей, бәсекені мерзімінен бұрын аяқтады. Аралас жекпе-жектен Азия чемпионы Жасұлан Қасимов өзбекстандық тіс қаққан Сайыпқыран Бауыржан Бимановпен күш сынасты. Жанкүйерлерінің қызу қолдауынан қуат алған Жасұлан қарсыласын жығып алып, соққының астына алды. Өзбек спортшысын ауыр нокауттан тек төреші құтқарып қалды. Кештің орталық жекпе-жегі де көпшілік көңілінен шықты. Кәсіби панкратионнан әлем чемпионы Архат Мыңбаев шешенстандық шебер Ыдырыс Гайсурқаевқа қасқайып қарсы тұрды. Жерлесіміз әдіс айла жасаумен тегеурінді соққылар дарытудан аянып қалған жоқ. Нәтижесінде төреші қан жоса шыққан шешен жігітін аяп, кездесуді мерзімнен бұрын тоқтатуды жөн деп шешті. Турнир қорытындысында жалпы командалық есепте қазақ спортшыларының асық алысынан түсті. Ал жеңімпаздар мен жүлдегерлер диплом, медальдармен қоса қаржылай сыйақылармен марапатталды.